Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда ауыл шаруашылық қызметкерлері күн аталып өтілді. Қарағандылық кеңседен шықпайтын шенеуніктер 8 сағаттан артық еңбек етіп, негізгі жұмыс уақытын тиімсіз пайдалануда. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мемлекеттік мекемелерде күтпеген жерден тексеріс жүргізді. Самарқан су қоймасында 1 мегаваттық шағын гидроэлектр станциясын салу жоспарлануда. Бұл электр энергиясын өндіруші станция жаңа технологиямен жұмыс істейтін болады. Қарағандыда ауыл шаруашылық қызметкерлері күні аталып өтті. Шара аясында ауыл шаруашылығын дамытуға еңбегі сіңген ардагерлер мен азаматтар марапатталды. Рыспай Шалабеков Нұра ауданындағы Отқанжар шаруа қожалығында жұмыс істейді. Онда 45 жыл механизатор қызметін атқарып келеді. Осы саланың бейнеті мен зейнетін қатар алып жүрген Рыспайдың бүгінде еңбегі бағаланды. Облыс әкімі еңбек ардагері төс белгісімен марапаттады. Көп жастар тракторда істеп жатыр. Жылдық арқарлерді, қалай айтсам, натурплат дейміз, сонда не береді жылда. Егіміз жақсы шықты дейді. Құдайға шүкір, соған тәубе дейміз. Көңіл күйіміз жақсы, қуаныштымыз. Бүгінде аймақтағы аграрлық сектор жылдам қарқында дамып келе жатыр. Мұның айқын мысалы ретінде Қытайға қоятын экспорттауды айтуға болады. Жақын күндер ғана күншығыс еліне алғашқы ет партиясын жіберіп те үлгерген. Жыл соңында тағы 1000 тонна жіберу жоспарлануда. Еуропа елінің тұрғындары да Асакаров ауданында өндірілетін құрғақ бие сүтін тұтынатын көрінеді. Бір сөзбен айтқанда, біздің агроөнеркәсіп кешені экономиканың дамуына өз үлесін қосуда. Бұл туралы облыс әкімі Ерлан Қошанов та мәлімдеді. Жергілікті билік екі бағытқа ерекше көңіл бөліп отырмыз. Оның біріншісі ауылдағы кәсіпкерлікті жан-жақты дамыту. Ол үшін мемлекеттік қолдау жыл сайын артып келе жатыр. Бір ғана мысал келтіріп кетейін. Биыл шағын несиелеу бойынша облысымызға 6 миллиард теңге бөлінсе, соның 4 миллиарды ауылға жіберіліп отыр. Ал бұл дегеніміз не? Бұл жаңа шаруашылықтар, жаңа бизнес, жаңа жұмыс орындары дейді. Сондықтан мен әсіресе жастарға айтқым келеді. Бүгін ауылда кәсіпкерлікті бастау мен дамыту қалаға қарағанда әлдеқайда жеңілдеу әрі қолжетімді. Қорыта айтқанда, өз ісін ашып еңбек етемін деген талпынған адамға ауылда бүгінде барлық жағдай жасалып жатыр. Салтанатты жиын барысында ауыл шаруашылығына еңбегі сіңген азаматтар мен ардагерлерге облыс әкімі алғыс хаттар тапсырды. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан медальдармен марапатталды. Шара аясында өнерпаздар мереке иелеріне арнап концерттік бағдарлама ұсынды. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті қызметкерлері мемлекеттік мекемелерге күтпеген жерден тексеріс жасап, бірқатар заңбұзушылықтарды анықтады. Атап айтқанда, кеңседен шықпайтын шенеуніктер 8 сағаттан артық еңбек етіп, негізгі жұмыс уақытын тиімсіз пайдалануда. Тексеріс жүргізуге шенеуніктердің артық жұмыс атқаратындығы туралы шағымдары түрткі болған. Аймағымызда 5000-ға жуық мемлекеттік қызметкер жасырын сауалнама сұрақтарына жауап берген. Нәтижесінде 20% шамадан тыс үстеме жұмыс атқаратындарын айтқан. Күтпеген жерден тексеріс. Алдымен Қарағанды облысының ауыл шаруашылығы басқармасына ат басын бұрдық. Сағат 19:15. Десе де жобаларды экологиялық сараптау бөлімінің есігі ашық тұр, қызметкерлер жұмыс істеуде. Күндіз үлгермегендіктен қалуға тура келді деп қысқа қайырды. Қандай себептермен отырсыздар? Неше жұмыс уақытыңыз неше кеден? 6:30. Неге кешігіп отырсыздар? Бізге госуслуганың енді себеп бар ма? Негіз бұйрықпен ба еді? Қандай себеп? Жоқ, жоқ, өзіңіз қосты. Бөлмек күндіз. Екінші қабатқа көтерілгенде басқарма басшысының өндіріс бойынша орынбасары Сырым Бошпановтың өзін жолықтырдық. Шенеуніктің айтуынша, ауыл шаруашылық күніне дайындық жүргізіп отыр. Сіздерде жұмыс уақытысы? Ертең бізде не болады? Ертең не болады? Ауыл шаруашылық күн мерекесі.
Жалпы департамент қызметкерлері 6 мемлекеттік органға барды. Әр қайсысы түрлі себептермен өзін ақтауға тырысты. Бірі келушілер көп болған соң жұмыс көп екенін, ал екіншісі техникалық ақауларға байланысты қалуға тура келгенін түсіндірді. Сондай-ақ келісіп алғандай бір ауыздан бұлай кеш қалғанымыз бірінші рет дегендер де болды. Тіпті бұл өз құқығым деп алға тартқандар да кездесті. Не себептен жұмысты кешігіп отырсыз? Жұмыс баяғы біткенбіз. Енді мен жолдасымды күтіп отырмын. Жолдасыңыз күтіп отырсыз да? Yeah. Жұмыс істеп отырмыз. Жоқ, жұмыс істеп отырмын ғой сіз да? Иә, yeah, мен оған өз құқығым. Жақсы. Yeah. Ағымдағы жылы мемлекеттік қызметшінің жұмыс уақыты бұзылуының 153 фактісі анықталған. Сондай-ақ жасырын сауалнама нәтижесі бойынша 20% шамадан тыс үстеме жұмыс атқаратындарын айтқан. Департамент қызметкерлері мұндай рейдтік жұмыстар әлі де жалғасатынын және керекті шаралар қолданатынын жеткізді. Куә болғандай, бүгінгі күні біз бірқатар мемлекеттік органда инспекциялау жүргіздік. Инспекциялау барысында бірқатар фактілер анықталды. Оның ішінде мемлекет қызметшілерінің басым бөлігі жұмыстың көптігіне байланысты жұмыста отырғанын көрсетсе, одан басқа жекелеген мемлекет қызметшілер болды, өз еркімен жұмыста отырғанын көрсеткен. Бірақ бұл жерде атап өту керек, бұл мемлекеттік мүлік болғаннан кейін ол өз еркімен жұмыста отырғанының салдарынан мемлекетке де зиян келтіріліп жатыр. Енді бұндай жұмыстар департамент тарапынан әрі қарай жалғасын табатын болады. Департамент пен мемлекеттік қызметшілердің бұзылған құқықтарын қалпына келтіру бойынша барлық шаралар осылай қолданылып отырады. Тәжірибе көрсеткенде Қазақстанда 8 сағат жұмыс тек қағаз жүзінде іске асырылуда. Ал іс жүзінде мемлекеттік қызметкерлер күніне орта есеппен 1,5 сағат артық жұмыс жасайды. Заң бойынша қосымша жұмыс уақытына өтемақы немесе демалыс берілуі тиіс. Дегенмен бұл міндетті көптеген басшы ескермей жатады. Бәріне белгілі бұл жайт елбасыға да жетсе керек. Биылғы жолдауында ұзаққа созылатын жиналыстарды сынға алып, мәселеге аса зор назар аударуды тапсырған болатын. Тіпті кейбір бөлімшелерде жұмыс уақыты аяқталғаннан кейін компьютерлер автоматты түрде өшіру жүйесі орнатылған. Бірақ әлі де бұл мемлекеттік қызметшілерді үйлеріне кешікпеуге септігін тигізбей жатқан сынайлы. Ажырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көксу ауылындағы Астра Агро кәсіпорны жаңа жылдан бастап жұмыскерлерінің жалақысын үстемелеуді жоспарлап отыр. Компания елбасының жолдауына сәйкес еңбеккерлердің айлығын 10%-ға көтермек. Астра Агро серіктестігінде бүгінде 100-ге тарта адам еңбек етеді. Көксу ауылындағы жекеменшік шаруашылықтарда елбасының бастамасына қолдау көрсетуде. Бүгінде Астра Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 100-ге тарта адам еңбек етеді. Ал шаруашылықта жұмыскерлердің төменгі жалақысы шамамен 100 мың теңгенің айналасында. Енді осы төменгі жалақы алатын жандардың еңбек ақысына 10% қосылады. Шаруашылық егін егіп, бақша өнімдерімен, оның ішінде картоп өсірумен айналысады. Астанада Қарағандыда өткізілетін жәрмеңкелерде үнемі осы шаруашылықтың да өнімдері сатылады. Бізге мынау әсер ететін мынау жанар май, мысалы үшін, қымбаттағаны, мысалы үшін, мынау әртүрлі мысалы астыққа неген ететін қоспалар мысалы үшін солардың бәрі қазір күннен күнге қымбаттап отыр, солардың құны әсер етеді. Ал еңбекақы, ол еңбекақы адамның еңбегін ол уақытында дұрыс төлеу, ол біздің міндетіміз, парызымыз, оны әрқашан да біз төлеуге тиіспіз. 100 мың жай жұмыскер мысалы 100 мың алады бізде. Механизаторлар иә 200-дің үстінде алады. Астра Агро компаниясы өнімдерін жинап алған соң сұрыптау, сапалы деңгейде сақтаумен айналысып, қысы жазы үздіксіз қызмет атқарады. Механизаторлар қыста техниканы келесі егістік маусымына дайындайды. Абай ауданы Көксу ауылында осындай бірнеше шаруашылық жұмыс жасайды. Олар ауыл халқына жұмыс тауып беріп, және арзан ауыл шаруашылық өнімдерімен қамтуға да ықпал жасап отыр. Көксу ауылында 31 жекеменшік мекеме бар. Олардың 99% жұмыскерлерінің жалақысын көтеруге ауыл әкімімен меморандумға отырған. Көксу ауылдық округдағы 31 шаруа қожалығының 99% қожалық басшылары осы жолдауды қолдап, 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, әрқайсысы 8-ден 20%-ға дейін жалақысын көтереміз деп меморандумға қол қойылды. Көксу ауылындағы шаруашылықтар мал тұқымын асылдандыру және ауыл шаруашылық өнімдерін арттыру мақсатында жұмыстар атқарып жатыр. Оның бәрі мемлекеттік бағдарлама аясында орындалады. Ауыл әкімінің айтуынша, ең төменгі жалақыны 50 мың теңгеден төмендетпеу қажет.
Жаңабек Нар, Аманқожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеардасы. Ал Самарқан су қоймасында 1 мегаваттық шағын гидроэлектр стансасын салу жоспарлануда. Бұл электр энергиясын өндіруші станса жаңа технологиямен жұмыс істейтін болады. Жаңадан салынатын гидроэлектр стансаның жобасы жайында Каз су шаруашылығы Қарағанды филиалы мамандары айтып берді. Табиғи су көздері арқылы өндірілетін электр энергиясы қоршаған ортаға ешқандай зиян келтірмейтін технология. Өркениет елдерде электр энергиясының 90% осында гестерден алынады. Дегенмен гидроқуатты пайдалану бізде әзірге аса дами қоймаған. Елбасының тапсырмасымен 2030 жылға дейін су электр стансаларын 30%-ға дейін жеткізу жоспарлануда. Қарағанды облысында тағы бір шағын гестің құрылысын Самарқан су қоймасына салу көзделіп отыр. Онда немістердің құрылғылары қолданылады. Самарқан су қоймасының айналасында үлкен өндіріс ошақтары бар. Атап айтқанда металл, стил, жылу электр орталығы, ауыл шаруашылығы кәсіпорындары. Самарқан ГЭС қосылса маңайындағы компанияларда экологиялық табиғи өнімдерді қолданады. Біз бұл жобаны келесі жылы іске асырамыз деп отырмыз. Әзірге бізде ынтымақ су қоймасында ғана 2015 жылы шағын гес салынып, қолданысқа берілген Нұра өзеніндегі су электр стансасында Қытайдың құрылғылары орнатылған. Бүгінде бұл электр стансасы сағатына 670 киловатт электр энергиясын өндіреді. Гес күзгі мезгілде суды жинап, қысқы уақытта да электр энергиясын таратады. Мына жақтан жаңағы 550 киловатт тоқ өндірген кезде секундына 8,5 куб су өтеді. 120 миллионға шыққан біздер жинаймыз суды. Бұда 120 миллионнан кейін сол өзім мына жерде дарбазалар бар, соның үстінен ағып кетіп жатады. Сол 120 миллионды ұстаймыз, сол 120 миллион қазір осы күзде осы кешегі күні 100 миллион қалды. 20 миллион кетті. Енді көктемге шыққан соның 20-30 миллионы кетеді, 60-70 миллионы қалады тағы да. Қазіргі таңда аймағымызда табиғи ресурстардан энергия өндіру шаралары қарастырылуда. Бұл жоба Қазақстанның экономикаға көшу концепциясымен сәйкес келеді. Жаңа гестің құрылысы да өңірдегі жасыл экономиканы дамытуға қосылған үлес. Елімізде өндірілетін электр энергиясының 12%-дан астам осынау су көздерінен алынады екен. Ал 72% электр энергиясы көмір арқылы өндіріліп, қоршаған ортаға өлшеусіз зиян келтіруде. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеардасы. Қаламыз алғаш рет мектеп оқушылары арасында облыстық үш тілді көшбасшы интеллектуалды байқауы өтті. Нұрмақов мектебінде ұйымдастырылған сайыста іріктеуден іркілмей өткен 8 үміткер үздік атануға тырысты. Шараның басты мақсаты үш тілділіктің қазіргі заман талабы екендігін көрсету. Тапқырлықпен білімділікті талап еткен полиглоттардың байқауы облыс деңгейінде биыл алғаш рет өткізілуде. Қатысушылардың интеллектуалды қабілеттерін сынау үшін қазақ, орыс, ағылшын тілінде тапсырмалар берілді. Әр кезеңде тарих, салт-дәстүр, кино әлемі тақырыбынан сұрақтар қойылды. Үш тілді көшбасшы байқауы тілдің үш тұғырлы саясатын жүзеге асыруға мүмкіндік береді, дейді ұйымдастырушылар. Бұл жердегі бірінші мақсатымыз ол Қазақстан Республикасы тілдерді қолдану мен дамытудың 2011-2019 жылы мемлекеттік бағдарламасы бар. Сондағы бір міндеті осы тілдердің үш тұғырлығы саясатын насихаттау, дамыту болды. Сондықтан сондай мақсатта өткізіп отырмыз. Білім додасына қаламыздың ең білімді оқушылары іріктеліп алынып, сайысқа қатысты. Үміткерлердің бірі Назарбаев атындағы зияткерлік мектеп оқушысы Дарын Күлкенов. Дарын 10-шы сыныпта оқиды. Болашақта Канада мемлекетіне оқуға түсіп, өзін аэроинженер саласында көргісі келетіндігін айтты. Оның айтуынша, интеллектуалды сайыстар жастардың тіл үйреніп, жан-жақты дамуына мүмкіндік береді. Жалпы мен үш тілділікті қолдаймын. Және де тағы да болашақта осындай үш тілділік сайыстар сияқты Нұрмақов мектебіндегі тағы да болуды үміттенемін. Себебі қазіргі заманымызда жасөспірімдер көбінесе үш тілділікте сөйлесе, бұл яғни біріншіден біздің Қазақстанымыздың үш тілділігіне әкеледі. Ұйымдастырушылардың ендігі жоспары зияткерлік ойынды студенттер арасында өткізу. Жарыс қорытындысы бойынша қатысушыларға естелік сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталады. Жүзден жүйрік атанып оза шапқан жеңімпаздарға бірінші, екінші, үшінші дәрежелі дипломдар мен кубок беріледі. Шолпан Амантай, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шахарымызда қан диабетіне шалдыққан адамдардың саны жыл сайын артып келеді. Соңы өлімге апаратын қауіпті аурулардың бәріне жататын кеселмен дәрігерлер белсенді түрде күресуде. Тіпті дерттің алдын алу мақсатында ақ халаттылар бүгін қаламыздағы ірі сауда орталықтарының бірінде тегін медициналық көмек көрсетті. Сауда орталығында өткізілген шараны қалалық нөмір 3-ші емхананың дәрігерлері ұйымдастырды. Мұндағы мақсат сауда үйінде тынымсыз еңбек етіп жүрген тұрғындарға тегін медициналық көмек көрсету. Арнайы ұйымдастырылған акцияға қызығушылық танытқандардың қарасы қалың болды. Барлығы кезекпен дәрігерлерге қаралып, пайдалы кеңестер алып жатты. Мұндай шараның өткеніне Бұқара халық дән риза. Дәрігерлердің ұйымдастырған шарасына мен де қатысып көрдім. Маған қатты ұнады. Соның арқасында тегі медициналық көмек алдым. Бұл біз үшін өте ыңғайлы. Осындай акциялар жиі өткізіліп тұрса екен деймін. Дәрігерлерге алғысым шексіз. Мамандардың айтуынша, қант диабеті халықтың өлім көрсеткішін 2-3 есеге арттырып, өмір сүру ұзақтығын қысқартады. Бірақ дұрыс тамақтану, тұрақты дене белсенділігін, салмақ деңгейін бір қалып тұстаса, дерттің пайда болуына жол бермеуге болады, дейді ақ халаттылар. Ұлттық бағдарлама аясында дүниежүзілік қант диабетіне қарсы күні осыған орай осы сауда үйінде біз акция өткіземіз, яғни 3-ші поликлиника. Бұл акция барысында біз көбінесе жаңағы емханаға келіп, өздері қаралуға уақытты таппай, немесе басқа да себептермен келе алмайтын адамдарды қант мөлшерін өлшеуге арнайы келіп отырмыз. Осы акция барысында солардың қандағы қант мөлшерін өлшеп, кімдікі жоғары болса оған кеңес беріп, ары қарай емханаға баруларын тағайындаймыз. Қазақстанда қант диабеті жүйелі шешімді және мемлекеттік деңгейде назар аударуды талап ететін әлеуметтік маңызы бар аурулар қатарына енгізілген. Дәрігерлердің айтуынша, қант диабеті бар адамдар саны жыл сайын өсуде. Алайда әрбір адам қант деңгейін бақылауда ұстап, артық салмаққа жол бермесе, онда дерт кері әсер етпейді. Сондай-ақ ақ халаттылар Бұқара халыққа диабеттің алдын алудағы қарапайым шараларды дұрыс орындауға кеңес береді. Айдар Дәрінұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ардақтыған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.